Қайырлы күн, мен Назерке. Осы уақытқа дейін сіздерге жылдам оқудың жалпы пайдасын, оның артықшылықтарын және де ол не үшін керек, сол туралы айтып берген болатынмын. Дегенмен де жылдам оқу сондай бір керемет дүние болса, не үшін біз баяу оқимыз? Осы видеода мен сіздерге баяу оқудың 5 себебін айтып беретін боламын. Бірінші себеп бұл техниканың білмеуімізде. Яғни ең соңғы рет бізге оқуды қашан үйретіп еді? Бұл сонау бастауыш сыныпта, Ең алғашқы бірінші сыныпта біз әріп танып үйрендік, кейін әріпті бір-біріне қосып буындап оқыдық, Кейін буындардың өзінде өзара қосып сөзді тани бастадық. Дегенмен сол кезде қалай техникаларды бізге үйретті, оқуды үйретті, сол дәрежеде біз қалып қалғанбыз, Яғни одан кейін оны ары қарай жетілдіру, немесе жылдам оқудың, тез оқудың әртүрлі элементтерін бізге үйретпеген себептен де біз баяу оқимыз. Екінші себеп бұл біздің көзіміздің көру аясының тар болуында. Жаңа бірінші себепте атап өткендей, бізді оқуды қалай үйретті? Ең алдымен әріп таныдық, әріпті әріпке қостық та буын қылып оқыдық, буындарды бір-бірге қостық та сөз оқыдық, Бірақ ары қарай оны бірнеше сөзді бірге алып оқуға ешкім үйреткен жоқ. Одан басқа біздің көзіміздің көру аясы сол бір сөзді қамтуға ғана арналған, Яғни көзінің көру аясы кішкене тар. Бірақ арнайы жаттығуларды жасау арқылы біз сол көз көру аямызды үлкейтудің арқасында жылдамдығымызды әлде қайда арттыра аламыз, Яғни екінші себеп бұл біздің көзіміздің көру аясы тар болғандықтан біз баяу оқимыз. Баяу оқуымыздың үшінші себебі бұл регрессия деп аталады. Жаңа көз демекші, бұл да тікелей көзбен байланысты. Егер алдыңызға кітап оқып жатқан адамның көзінің қарашығына қарайтын болсаңыз, ол ары бері кішкене қозғалып отырады. Осы эффект бұл регрессия деп аталады. Себебі біз оқыған сөзді қайтадан алдына қарай өтіп отырамыз. Яғни осы әрқашанда болып отырған сайын біз осы үшін де баяу оқимыз. Кейде регрессия бұл тек қана бір сөздің аясында ғана емес, мүмкін сізге де таныс шығар, Кейде кітап оқып жатамыз, бір абзасын оқып бітіреміз, немесе бір бетін оқып бітіреміз, бірақ бір бетін оқып басқа бетіне көшейін деген кезде не істейміз? Есімізге түседі, кітап оқып жатқанымыз. Бірақ не оқығанымыз біздің есімізде қалмаған, не оны түсінбегенбіз. Кейін не істейміз? Қайтадан келіп басынан сол бетті оқимыз. Мүмкін екінші реттен де түсінбейтін адамдар болады, ол текстіні 3-ші рет, 4-ші рет, 5 рет қайтара оқи береді. Яғни сөзді ғана емес, жалпы текстіні қайта-қайта оқу да бұл регрессия болып табылады. Өзіңіз де ойлап көріңіз, егер бір текстіні біз бірнеше рет оқитын болсақ, бұл нағыз баяу оқудың себебі ғой. Сондықтан осы регрессиядан арылған кезде сіз жылдамырақ оқи бастайсыз. Төртінші себеп бұл артикуляция немесе субвокализация деп те атайды. Бұл көбінесе дауыстап оқу, Мен сіздерге қазір дауыстап оқу, ол мүлдем дұрыс емес, қате деп айтпаймын. Себебі кейде керісінше дикцияны қоюға, дауысты жаттығуларын жасағанда кітапты дауыстап оқу керек. Бірақ жылдам оқуға келгенде біз керісінше одан арылуымыз керек. Себебі біздің жағымыз, аузымыз, тіліміз, тісіміз қанша мен қазір сізге тырыссам да, бұл менің аузым ешқашан сіздерге 1 минутына 300 сөз, 500 сөз, мүмкін 1000 сөз айта алмайды, себебі оның мүмкіндігі шектеулі. Және егер біз оқу барысында осы субвокализацияны, артикуляцияларды қосатын болсақ, біз ешқашан жылдамдығымызды арттырып жібере алмаймыз. Керісінше біз баяу оқитын боламыз. Сол себепті де кейде жылдам оқимын деп айтқан кезде көбісі айтады, ал дәлелдеп берші дауыстап оқып дегенге, бұл сәйкес келмейді. Сондықтан да біздің миымыздың шегі жоқ. Ол қанша сөз оқыса да оқи бере алады, әрине жаттыққан кезде. Бірақ дауыстап оқи отырып, мүмкін сіз дауыстап А, Б деп дауыс шығармайтын да шығарсыз, әріптерін. Дегенмен мүмкін тамағыңызда гүбір бар, яғни деп оқитын адамдарды мүмкін таныс шығар, сіздерге. Яғни бұндай гүбірдің бар болуы, бұл біздің әрқашанда баяу оқуымыздың себебі болып табылады. Ең соңғы 5-ші себеп бұл ниеттің дұрыс болмауында. Бір түрлі қызық естіледі, дегенмен де өкінішке орай бізде қарапайым кітап болсын, қандай да бір ақпарат, текст болсын, оның дұрыс оқу алгоритмі жоқ, Яғни көп адамның қателігі, олар оқу үшін оқиды. Не мақсаты жоқ, не ниеті жоқ. Сол себепті де бізде көп жағдайда не тексті түсінбейміз, не оны оқып түсінген секілді болсақ та, оны басқа адамға не айта алмаймыз, не 1-2 сағат өткеннен кейін, немесе бірнеше күн өткеннен кейін, ол мүлдем есімізден
қалмайды да, иә. Сондықтан да мынау ниеттің дұрыс қоя білуі, дұрыс оқу алгоритм білгені, бұл біздің тезірек ақпаратты өңдеп, түсініп, есте сақтап қана қоймай, сонымен қатар жылдам оқуымызға да әлдеқайда әсерін тигізеді. Мен сіздерге баяу оқудың 5 себебін атап өттім. Біздің жылдам оқу курсында біз осы 5 себеппен де жұмыс жасаймыз. Яғни сізге техниканы да береміз, көзіміздің көру аясын үлкейтетін жаттығуларды да береміз, артикуляциямен жұмыс жасаймыз, жалпы оқу алгоритмін үйретеміз, регрессиядан да арыламыз. Яғни осы 5 себеппен де біз жұмыс жасап, одан арылатын болсақ, сіз міндетті түрде жылдам оқитын боласыз. Видео пайдалы болса, лайк басуды ұмытпаңыз, және де бұл ақпарат басқа адамдарға да пайдалы болады ау десеңіз, достарыңызбен бөлісіңіз, ал мен сіздерді біздің курста күтетін боламын.